Кешар құрметті көрермен. Тікелей эфирде басты ақпарат студияда қымбат тұршан. Қандықол қылмыскер ұсталды. Кеше Көкшетауда облыстық соттың судьясын өлтірген адам қолға түсті. Алапат өрт. Лондонда 24 қабатты тұрғын үй өртеніп бірнеше адам қаза тапты. Европадан келген шабандоздар аттың құлағында ойнайтын венгір жігіттер өнерлерімен астаналықтарды тәнті етті. Бүгін Ақордада мемлекеттік хатшы Біріккен ұлттар ұйымының Экспо 2017 көрмесіндегі бас комиссары Джихан Султан-оғлымен жүздесті. Кездесуде Гүлшара Абдыхалықова халықаралық ұйымның көрмеге үлкен қолдау білдіріп отырғанын ерекше атады. Болашақтың энергиясы тақырыбына да айрықша мән беріп, осы бағыттағы жұмыстарға белсенді атсалысуда. Себебі Экспо тақырыбы Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму мақсаттарымен тікелей байланысты. Яғни жаһанды арзан, сенімді әрі заманауи қуат көздерімен қамтамасыз ету. Бұдан бөлек тараптар Алматыда Біріккен ұлттар ұйымының көп жақты дипломатиялық хабын құру жөнінде пікір алмасты. Өз кезегінде мәртебелі мейман Экспо көрмесі Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму мақсаттарын тағы бір мәрте пысықтап алуға таптырмас алаң екенін айтты. Экспо көрмесінің тақырыбы өте өзекті. Біздің мақсаттарымызбен үндесіп жатыр. Энергия таза, жалпыға ортақ қолжетімді болуы тиіс. Онсыз қоршаған ортаны қорғау мүмкін емес. Осы ретте әлемде Париж келісімінің үдесінен шығатын үлкен қадамдар жасалып жатыр. Әсіресе Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму талаптарын орындауды парламент деңгейінде көтеріп белсенді іске кірісуі бізді қуантып отыр. Экспо халықаралық мамандандырылған көрмесі Европада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына кіретін елдердің арасында ашық диалог қалыптастырып, ортақ мүдделерді орындауға үлкен мүмкіндіктер береді. Бұл жайында Экспо қалашығында өткен осы ұйым өкілдері бас қосқан жиында айтылды. Сондай-ақ аталмыш ұйымның төрағасы саналатын австриялық ұйым мүшелері Экспода көрсетілген энергияның қауіпсіз және орнықты көздері Европалық ұйым ішінде маңызды бағыт екенін атап өтті. Өйткені табиғи ресурстарды тиімді пайдалану бүкіл әлем мен Европадағы ынтымақтастықты нығайтуға көмектеседі. Соңғы уақытта біздің ұйым осы тақырыптарда көптеген талқылаулар өткізді. Халықаралық қауымдастықтың көтерген бірқатар мәселелері Экспо көрмесінде де көрініс тапқан. Әлемнің қауіпсіздігі мен ынтымақтастығы бағытында көтеріліп отырған тақырыптардың орны ерекше. Біздің ұйымның қатысуын қабылдаған Қазақстан үкіметіне алғысымыз шексіз. Бүгін Экспо көрмесі аясында Австрия ұлттық күні аталып өтті. Шара барысында Австрия мен Қазақстанның ресми делегациясы сөз сөйлеп, болашақтың энергиясы тақырыбындағы жаңа идеялар, тәжірибелер жөнінде пікір алмасты. Сондай-ақ концерт қойылып, Австрияның ұлттық мәдениеті паш етілді. Кейін шара қонақтары Қазақстан павильонына барып, экспозициялармен танысты. Кеше осы елден 100 инвестор мен бизнесмен келген еді. Олар бүгін Қазақстан мен Австрия арасындағы екі жақты экономикалық форумға қатысып, жаңа жобаларды талқыламақ. Осындай халықаралық шара аясында Австрия күнін өткізгеніміз үшін ризамыз. Алдағы үш айда тағы да түрлі мәдени кештерді ұйымдастырмақпыз. Бүгінде Қазақстан Австрия үшін Орта Азиядағы ең ірі сауда серіктесі. Сондықтан келген инвесторлардың жұмысы табысты болады деп есептеймін. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері Азия мен Еуропа арасындағы экономикалық көпірге айналды. Бұл көпірдің келешегіне сеніммен қараймын. Малайзия әлеуметтік желілерде жарияланған ең үздік жазба авторларына Экспо 2017 көрмесіне билет сыйлайды. Байқау тек Қазақстан мен Малайзия азаматтары арасында өткізілмек. Шарт бойынша қатысушылар кез келген әлеуметтік желіде жасыл энергия тақырыбына арналған жазба жариялап, оған «My butterfly effect» деген хэштег қою тиіс. Ұйымдастырушылар осы хэштегпен желіге салынған материалдар ішінен ең ұнаған екеуіне көрме аралауға мүмкіндік береді. Сондай-ақ авторлар басқа қалалардан болса, Астанаға дейінгі жол шығынында көтермек. Байқау малайзиялықтар үшін шілденің 10-ына, ал қазақстандықтар үшін 30-ына дейін жалғасады. Акцияның тағы бір ерекшелігі Малайзия елі әр жазба үшін Қазақстанға 1 ватт күн энергиясынан сыйламақ. Осылайша тропикалық ел көпшілік назарын көрмеге аударуды көздеп отыр.
Ал Қазақстанның ұлттық павильонында мемлекет мерейін үстем ететін, таңдай қақтыратын дүниелер көп. Әр жобадан ұлттық рухты, қазақи бітім болмысымызды аңғарасың. Үш айға созылатын халықаралық көрмеде жер жаһаннан келетін меймандарға ұсынар бірегей жобаларымыз қандай? Тілшіміз Жазира Досмағанбет ұлттық павильонды арнайы аралап көрді. Армысыздар, Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ең басты сәулеттік нышаны Нұр әлем. Бұл сферада Қазақстанның көне тарихы, төл мәдениеті, салт-дәстүрі, сонымен қатар мемлекетіміздің басты жетістіктері ұсынылған. Ұлттық павильонымыз несімен ерек? Біз бүгін өз көзімізбен көріп, сіздермен бірге тамашалайтын боламыз. Мінекей павильонның кіреберісінде осындай мониторлар орнатылған, қазақша, орысша және ағылшын тілінде. Бұл монитор арқылы сіз осы ұлттық павильонның сызбасын көресіз, қай қабатта, қандай тақырыппен көрмелер өтіп жатқанын байқайсыз. Алғашқы жобаның бірі қазақтың қонақжайлылығын паш етіп, біздің халқымызда жалпы қонақ күтуге қатысты қандай салт-дәстүр, әдет-ғұрып, ырымдар бар, соның барлығы осы жерлерде бейнеленген. Мына интерактивті тақтаны басу арқылы сол салт-дәстүрлердің атауын, оның қандай ерекшелігі бары, жалпы халқымыз қонақты қалай күткен, қонақ күту әдебі қандай, соның бәрін осы тақтадан көре аласыз. Қонағасы дейді, оны білу үшін басасыз. Павильондағы ерекше жобалардың бірі қазақ күйі деп аталады. Бұл жерде біздің ұлы композиторларымыздың шығармалары осылай домбыраның ішектеріне ұқсатып орналастырылған. Оның кез келген басу арқылы сіз Нұрғиса Тілендиевтің, Құрманғазының кез келген композитордың шығармасын тыңдай аласыз. Ал мен дәл қазір Нұрғиса Тілендиевтің Аққу деп аталатын күйін тыңдағым келіп тұр. Домбыра, жетіген, шертер, қылқобыз секілді ұлттық аспаптарымызда орындалады. Мына қабырғалары да бәйтерек, самұрық құс және айдаһарға қатысты хикая бейнеленді. Яғни аңыздарға сүйенсек, бәйтерек ағашының ұшар басына жыл сайын самұрық құс жұмыртқалап кетеді. Айдаһар келіп жұмыртқаны алмақшы. Алайда самұрық құс өзінің балапанын қорғамақшы болып ұшып келеді. Бұл аңыз жақсылық пен жамандықтың мәңгілік күресін бейнелейді. Әрине, осы екеуінің ортасындағы адам әділдік жолына шығып, өз таңдауын жасауы керек. Ұлттық павильонымыздың қысқаша көрінісі міне осындай. Шынымды айтсам, өзім ерекше әсер алдым, себебі бәрі қазақи нақышта ұлттық бояумен безендірілген. Ал көрмедегі ең маңызды, ең ауқымды павильондар қандай? Ол туралы алдағы хабарларымызда кеңірек баяндайтын боламыз. Экспо 2017 халықаралық көрмесінің аясында шілденің 17 мен 22 аралығында атом апталығы өтеді. Бұл шараға Қазақстан мен Ресейдің атом энергетикасы саласындағы компаниялар мұрындық болады. Қазір көршілдің Росатом корпорациясы форумға қызу дайындалып жатыр. Сонымен қатар Росатом экспоның өзге де іс-шараларына белсене қатысып, көрмегезінде өндірістегі ең соңғы технологиясын көрсеткелі отыр. Мәселен, әлемдегі санаулы мұзжарғыш кемелердің бірі экспо қонақтарының назарына ұсынылады. Ресейлік компания Астанадағы көрме кезінде бірқатар шетелдік және қазақстандық кәсіпорындармен келісім шарттарға да қол қоюы мүмкін. Қазірдің өзінде Росатом мен Қазатомпромның арасында бірлескен 6 кәсіпорын бар. Біз көрмеге үш түрлі бағытта қатысамыз. Росатом компаниясы әлбетте Ресейдің павильонында болады. Сонымен қатар біз Экспо 2017 көрмесінің серіктесіміз. Және біз Қазатомпром компаниясымен бірлесіп, атом энергетикасы деген мамандандырылған павильонның жұмысына да атсалысамыз. Бір сөзбен айтқанда, біз атом реакторлары, атомды мұзжарғыш кеме сынды барлық үздік жетістіктерімізді Экспо кезінде көрсетеміз. Все разнообразие того, что мы делаем. Экспо көрмесі аясында Чайковский атындағы халықаралық жасөспірімдер байқауы өтеді. Фортепиано, скрипка және виолончель шеберлері арасындағы шығармашылық дода биыл 10-шы рет ұйымдастырылмақ. Сайысқа қазылық ету үшін ақш, Жапония, Корея, Қытай, Вьетнам елдерінің мамандары шақырылып отыр. Байқау аясында олар жас өнерпаздарға арнап шеберлік сабақтарын да өткізеді. Фестиваль аясындағы концерттер Астана опера театрында, Қазақстан орталық концерт залы мен Қазақ ұлттық өнер университеті қабырғасында өтеді.
У нас еще впереди евразийские. Алдағы күндері біздің студенттеріміз Евразиялық кино фестиваліне де қатыспақшы. Олар өздері түсірген қысқа метражды фильмдерін көрермен назарына ұсынады. Университет ұжымы ұйымдастыратын осы халықаралық байқаулардың барлығы өнердің жаңа таланттарын танытады деген сенімдемін. Бұдан былай ел прокурорлары бизнесмендерді мүлдем тексермейді. Кәсіпкердің ісіне араласу мен қадағалау шаралары енді тек ерекше жағдайларда ғана жүзеге асады. Бүгін Атамекен кәсіпкерлер палатасының 4-ші съезіне қатысқан бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжанов осындай жаңалық айтты. Елде экономикалық қылмыстарды қозғау тәсілдері өзгерді деген ол, бұдан былай тексеріс актілері тек шығын келтірілген жағдайда ғана тіркеледі деді. Біз тексеру, бақылау, қадағалау шараларын қысқартып жатырмыз. 7 жылдың ішінде тексерістерді 5 есеге азайттық. Прокуратура туралы жаңа заңға сәйкес бизнесті тексеруден мүлдем бас тарттық. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай кәсіпкерлер енді тек ерекше жағдайларда тексеріледі. Қазақ кәсіпкерлерінің бүгінгі ахуалы қандай, елімізде бизнес жүргізуге қандай мүмкіндіктер жасалған. Бүгін басты тақырыпта осы мәселе талқыланады. Студия қонағы Атамекен кәсіпкерлер палатасы төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаев. Хабарды жүргізетін Мейіржан Әлібекұлы. Қазақстан қырғыз еліне 100 миллион ақш долларына тең көмек көрсететін болды. Бүгін мәжілісте тиісті құжат мақұлданды. Қаражат Қырғызстанның Евразиялық экономикалық одақтың талаптарына сай келу үшін беріледі. Яғни бұл ел одаққа қосылғандықтан кедендік шекарасы сыртқы контурға, яғни Қырғыз-Қытай, Қырғыз-Тәжік, Қырғыз-Өзбек шекараларына ауысты. Енді шекарасының инфрақұрылымы сапалы жарақтандыру мен жаңғыртуды қажет етеді. Сондай-ақ Қазақстан Қырғызстан шекарасында ветеринарлық бақылауды алып тастау көзделіп отыр. Бұл көмек Қырғызстанның одаққа қосылуы жөніндегі жол карталарында көзделген іс-шараларды іске асыруға бағытталады. Жәрдем ақшалай және заттай да болады. Мамандардың айтуынша, осы шаралардың нәтижесінде екі жақты сауда айналымы арта түседі. Ақша қаражаты, жабдықтар, көрсетілетін қызметтер және оқыту түрінде кезең-кезеңмен ұсынылатын болады. Қазақстан тарапы алынған құжаттарды қарап, оң шешім қабылданған жағдайда құжаттамаға сәйкес көмек көрсетеді. Елімізде тіркеліп жатқан барлық қылмыс түрлерінің 69% ұрлық екен. Оның арасында ірілі ұсағы да бар. Құқық қорғау органдары қылмысқа қарсы күресті қанша күшейтсе де ұрылардың қатары азаймай отыр. Бұл туралы бүгін брифинг барысында ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов мәлімдеді. Мәселен, былтыр тұтас ел бойынша 215 мың ұрлық фактісі тіркелген. Оның ішінде әр 5-ші қылмыс тұрғын үйлерде жасалады. Сондай-ақ әр 4-шісі ұялы телефондарды ұрлау фактісі. Министр алдағы уақытта телефондарды бұғаттау, көшелерде видео бақылауды күшейту сияқты амалдарды арттыра түсетіндерін айтты. Бұдан бөлек Қалмұханбет Қасымов экспоға келген туристерді алдап қомақты қаражат алған такси жүргізушілеріне қатысты атқарылған жұмысқа тоқталды. Біз барлық факті бойынша тексеріс жүргізіп, таксилерді жауапкершілікке тартамыз. Венгриядан келген қонақты қонақ үйге дейін 40 мың теңгеге апарған такси жүргізушісі жұмыстан босатылды. Ал екінші такси жүргізушісіне қатысты тиісті шараларды қолданамыз. Сондай-ақ есірткі бизнесінің көлемі де кемімей отыр. Министрдің айтуынша, жыл сайын 3000-нан аса қылмыс тіркеледі. Мәселен, былтырдың өзінде заңсыз сауда айналымындағы 35 мың тонна есірткі тәркіленген. Оның ішінде 120 келісі героин. Қазіргі таңда осы бағыттағы дендеп бара жатқан қылмыстың түрі синтетикалық есірткілердің саудасы. Әсіресе жастар арасында психотроптық заттарды тұтыну көрсеткіші тым көбейіп барады. Ең қиыны сол, синтетикалық зиянды заттарға тыйым жүйелі емес, олардың түрлері көп. Ал заң бойынша барлығына жоқ. Сол себепті заңда көрсетілмеген түрлері еркін саудаланады. Оның үстіне психотропты заттардың формасы өзгеріп, жаңа кейіпте көбейіп жатыр. Министр осы олқылықты түзейтін заң жобасы әзірленіп жатқанын айтты. Бүгін Астанада Қазақстан-Австрия бизнес-форумы өтті. Жиынға 200 кәсіпкер қатысса, соның 100-ден астамы австриялықтар. Бизнес-форумда Қазақстандағы мүмкіндіктер бойынша жан-жақты ақпарат айтылды. Әсіресе шетелден келген инвесторларға көрсетілетін қызмет түрлері түсіндірілді. Австрия тарапынан сөз алғандарда Қазақстанды үлкен нарық ретінде қарастыратындарын жеткізді. Өйткені Орта Азия, Қытай және Евразия экономикалық одағы елдері нарығына Қазақстан арқылы шығу өте қолайлы. Оның үстіне Қазақстанға өндіріс орындарын салған
шетелдік компанияларға мемлекеттік деңгейде қолдау көрсетіледі. Қазірдің өзінде екі елдің бірлескен 150 кәсіпорны нәтижелі жұмыс жүргізуде. Соңғы 10 жылда Австриядан тартылған инвестиция көлемі 2,8 миллиард доллар, ал тауар айналымы 1,2 миллиард долларға жеткен. Дегенмен инвестиция көлемін арттыру мақсатында елдегі жаңа мүмкіндіктер жайы тағы айтылды. Егер сіздер ең маңызды 5 салаға инвестиция салатын болсаңыздар, 3 түрлі салықтан босайсыздар. Корпоративтік салықтан 10 жылға, мүлік салығынан 8 жылға, және жер салығын 10 жыл төлемейсіздер. Ол үшін инвестиция көлемі 13 миллион доллардан кем болмауы шарт. Және мұнай, мұнай химия, құрылыс материалдарын шығару, машина жасау, тамақ өнеркәсібіне бағытталуы керек. Бүгін Астанада ұлы Жібек жолын жаңғыртудың жолдарын қарастырған келелі жиын өтті. Оған алыс жақын шетелдердің темір жол саласына жауапты өкілдері қатысты. Әсіресе Каспий теңізін жағалай жайлаған мемлекеттер Қытай нарығына шығуды көздеп отырғандарын жасырмады. Грузия мен Әзербайжан Қазақстан арқылы аспан асты елімен байланыс орнатпақ. Румыния мен Түркия, Литва сияқты Еуропа мемлекеттері де бұл жобаға қызығушылық танытып отыр. Біздің Қазақстанмен байланысымыз жоғары деңгейде орнаған. Кеше ғана біздің президентіміз Астанаға келіп кетті. Екі елдің де логистикалық әлеуеттері зор. Қазақстан 9 жолдың торабында орналасқан мемлекет, ал Грузия Кавказ аймағында осындай мүмкіндікке ие. Сондықтан біріккен жоба екі жаққа да тиімді болмақ. Экспо көрмесі аясында ғаламның ғалымдары елордада бас қосады. Бұл туралы бүгін Қазэнерджи басқарма төрағасының орынбасары Ұзақбай Қарабалин хабарлады. Маусымның 19-20 аралығында Астанада алғаш рет инженерлер мен ғалымдардың дүниежүзілік конгрессі өтеді. Оған жаһанға ғылыми жаңалығымен әйгілі 50 елдің 300-ден астам тұлғалары қатысады. Арасында Нобель сыйлығының 4 лауреаты, жаһандық энергия халықаралық сыйлығының 8 иегері және аузы дуалы сарапшылар мен ірі энергетикалық компаниялардың басшылары бар. Қаузалатын тақырып таза қуат көзін дамыту, қоршаған ортаны сақтау. Ғалымдар осы бағыттағы өздерінің зерттеулерін таныстырып, өзара пікір пайымдарын ортаға салады. Сондай-ақ энергия тұтынудың технологиялық мәдениетін көтеру мәселесі де әңгіме өзегі болмақ. Тек қана баламалы энергетика, жаңашыл энергетикалар емес, традициялық энергетика көздерінің жұмысын дамыта отырып, ғылым жағынан және сонымен қатар инновацияларды соны қолданып, соны жаңа бағыттарды ашуымыз жөнде, не өзінде қандай трендтер бар екенін біліп, сонымен бірге өзіміздің елде де сондай жұмыстарды дамытуға қандай жол бар екендігін білеміз. Ақмола облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының төрайымы Жанна Бердіғұлованы өлтірген қылмыскер қамауға алынды. Ол өз кінәсін мойындады. Күдікті 2006 жылы адам өлтірген үшін сотты болған. Құқық қорғаушылардың мәліметі бойынша ол судьяны тұншықтырып өлтірген. Жұмысқа шықпаған Жанна Бердіғұлованы алғаш болып әріптестері іздейді. 46 жасар Жанна Қайратқызы өзінің еңбек жолын жоғарғы сотта сот отырысының қатысушысы ретінде бастап, 28 жылдан астам сот жүйесінде қызмет етті. Соңғы жылдары Ақмола облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының төрайымы болды. Бірер күн ішінде ол жұмыс бабымен Алматыға ауысуды жоспарлаған екен. Күдікті ұсталды. Ол 1985 жылы туған Көкшетау қаласының тұрғыны. Бұған дейін де бірнеше рет сотталған. Қазіргі уақытта оқшаулы мекемесіне тоғытылды. Аталмыш дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 бабының 1 тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу тағайындалды. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Шығыс Қазақстанда мектеп мұғалімі әріптестерінің атына онлайн түрде несие алып отырған. Ол түрлі желеумен ұстаздардың жеке куәлігін көшірмесін сұраған. Құжатын берген мұғалімдерді фотоға түсіріп, кейін несие беру ұйымдарынан интернет арқылы ақша алған. Жайбарақат жүрген ұстаздар алданғанын кредиттік ұйымнан қоңырау түскен кезде ғана біліпті. Қазіргі таңда полицияға 10-ға жуық адамнан шағым түскен. Қылмыстық іс қозғалды. Алаяқ мұғалім 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Шығынның жалпы сомасы 400 мың теңге. Несие 30 мыңнан 100 мыңға шейін жаңа онлайн несие алынған. Қазіргі уақытта толыққанды тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Осы амалдары аяқталғаннан кейін іс сотқа жөнелтіледі. Осы жаңағы азаматшаның қандай да бір қылмысқа жауапкершілігі сот арқылы шешілетін болады.
Қызылорда облысы Қазалы ауданында жайылымды жайпаған шегірткемен күрес күшейді. Негізі зиянкестер нәсілдерімен залалданған 12 гектар жерді улау жоспарланған. Қазір соның 12640 гектары өңделді. Төрт түрлі препарат қолданылуда. Мамандардың айтуынша, олардың әсер ету уақыты әртүрлі. Химиялық препараттың бірі жарты сағатта зиянкесті жойса, бірі 3 күн, енді бірінің нәтижесі 14 күннен кейін көрінеді. Әрі үйірлі италиялық прус және азиялық шегірткені түбегі ел жой мүмкін емес дейді мамандар. Тек улау арқылы оны азайтуға болады. Шәкен, Шилі, Тапа, Қожағазған деген елді мекендер, бұл Қазалы ауданы Шәкен ауылдық округі мен Құмжегі ауылдық округіне қарасты елді мекендер. Ол жерде енді негізінен егіндік жоқ, мал жайылымдықтары жерде. Біз енді басында бірінші бозырыста да бұны ұстап қалдық, елді мекенге кіргізбеу мақсатында айналдыра елді мекеннің жан жағын улап тастап отырдық. Бұл жұмыстар енді осы маусым айының аяғына дейін жалғасатын болады. Польшада қаза тапқан қазақ сарбаздарының 72 жылдан соң мүрдесі табылды. Ұрыс таласында ажал құшқан жерінде қалған жауынгерлерді Польша үкіметі бауырластар зиратына жерлеген екен. Ғаламтар арқылы аталарының жатқан жерін анықтаған ұрпақтары Қазақстанның осы мемлекеттегі елшілігінің көмегімен бабаларының басына Құран бағыштап белгі тас орнатты. Нұрсұлу Қасым тарқатады. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Еуропаны азат ету жолында 1 миллионнан астам кеңес сарбазы мерт болды. Олардың 600 мыңы, яғни 60% осы Польша жерінде ажал құшты. Мына біз тұрған жер Польшадағы, Варшавадағы ең үлкен бауырластар зираты. Сырт көзге шағын болып көрінгенмен, мұнда 21 468 кеңес жауынгер жерленген. Арасында қазақтың қайсар ұлдары да бар. Нұркен Шалабаев Павлодар облысы Баянауылдың тумасы. 1944 жылдың қазанында қаза тауыпты. Өрімдей салық Қоспановта женіске санаулығын қалғанда Варшава түбіндегі шайқаста шейіт болған. Қыршыннан қиылған боздақтардың жатқан жерін еліміздің Польшадағы елшілігінің қызметкерлері поляк Қызыл Крест мамандарымен бірге анықтап, сүйінші хабарды туыстарына жеткізген. Міне мынау сол ұрпақтары орнатқан белгі тас. Елшілік қызметкерлері мен осы елде оқитын қазақстандық студенттер де әлсін-әлсін ата-баба басына келіп тұрады. Елшіліктерге сол осында ата-баба аталары қайтыс болған азаматтар өтініш хатпен шығады. Сонан соң оның қай жерде жатқандығы, егер ақпарат болса, мысалы, жоғарыда аталған мекемелер арқылы, оның ішінде Ресей Федерациясының қорғаныс министрлігі мұрағаты немесе поляк Қызыл Крест ұйымына хат жолданады. Сонан соң бар алынған мәліметтерге сәйкес мүмкін болған жағдайда жатқан орны анықталады. Тоқмұхамед Естемісов ағасы Есмырзаның Польша жерінде жерленгенін естісімен Шымкенттен осында дереу жетіпті. Бауырының қабіріне елдің бір уыс топырағын салып, ескерткіш тақта орнатып, көңілі жайланды. 1945 жылдан бастап іздеп, тақаласы тауып, осы Польшаның адамдарына үлкен рахмет айтамын. Құдайға шүкір, жатқан жерлер жақсы, барып қарап отыр, жерлер тап-таза, үлкен қол. Поляк халқына үлкен рахмет. Польшаны фашистерден азат ету жолында мерт болған кеңес жауынгерлері елдің 648 зиратына жерленген. Онда қанша қазақстандық сарбаз жатқанын дөп басып ешкім айта алмайды. Қазір Польшадағы біздің елшілік поляк жерінде қаза тапқан отандастарымыздың арнайы дерекқорын жасап жатыр. Дипломаттар туысын іздегендерге қолдан келген көмекті көрсетуге дайын. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Польша. Лондонда алып ғимарат өртеніп 6 адам қаза тапты, ал ауруханаға жеткізілгендер саны көбейіп барады. Зәулім үйді күлге айналдырған алапат оттың неден тұтанғаны әлі белгісіз. Британ астанасынан жеткен жаңалықтарға Арай Төлегенқызы тоқталады. Лондонның батысындағы Кенсингтон ауданы Гренфилл мұнарасында өрт бүгін таңертең басталды. Мына кадрлерге қарағанда 120 пәтерден ештеңе қалмағандай. Соңғы мәліметтерге жүгінсек, 50-ден астам адам ауруханаға жеткізілді. Қаза тапқандарда жоқ емес. 24 қабатты ғимаратта от ең алдымен екінші этажда ұшқындаған. Қазір ол үйді түгел шарпып отыр. Өрт сөндірушілер бұл жерге 6 минутта жеткенін хабарлады. Тұрғындар болса, олардың қызметіне аса риза емес. Кейбір адамдар көмек сұрап терезеден телефондарын жарқыратты, бірақ құтқару бригадасы саты берілмеді. Мен естідім, кейбіреулер 19-20 қабаттан жәрдем сұрады. Қазір жоғарыдан жарық түсіп жатқан жоқ. Олар тірі ме екен, оны білмедім.
Тілсіз жау ел ұйқыда жатқанда келді. Қоңырсыған иістен шошынып оянған тұрғындар түтіндеген дәлізбен төмен қарай үдіре қашқан. Арасында өрт туралы дабылды естімегендер бар. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша алып ғимаратта 600-дей адам тұрды. Олардың бәрі бірдей құтқарылды дегенге сенім жоқ. Қазір от қоранған нысанда жүздеген құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Өрт екінші қабаттан жоғары кетті. Біз оны сөндіруге 200-ден астам маман жөнелттік. Ауыр болса да растайын қаза тапқан адамдар да бар. Ғимараттың күрделілігіне байланысты олардың нақты санын атай алмай отырмыз. Күлге айналып бара жатқан үйдің маңына 20 шақты жедел жәрдем машинасы жетті. Айта кетсек, Гренфель мұнарасы 1974 жылы бой көтерді. Соңғы рет оған былтыр мамыр айында 11 миллион долларға жөндеу жүргізілген екен. Дегенмен тұрғындар өрттен қауіптеніп жүргендерін соңғы кезге дейін шағымданып келді. Ал Лондон мэрі Садық Хан бұл оқиғаға төтенше жағдай деген баға берді. Арай Төлегенқызы, Арстан Нұрысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Соңғы кездері Қазақ елінде қолға алынған саяси, экономикалық және рухани саладағы реформалар бір-бірімен үндес және олар өзара тығыз байланысты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Болашаққа бағдар, рухани жаңғыру» атты мақаласымен танысқан ресейлік жазушы, художественная литература баспасының директоры Георгий Пряхин осындай пікір білдірді. Қаламгердің айтуынша, мұндай өзгерістердің арқасында қазақ жұрты өзінің ұлттық болмысын сақтай отыра жаңа заманға бейімделеді. В Казахстане, на мой взгляд, идет процесс. Меніңше, қазір Қазақстанда мемлекеттіліктің ғана емес, ұлттың да жаңаша қалыптасу процесі жүріп жатыр. Президент мақаласында көптеген жақсы ойлар айтылған. Мәселен, латын әліпбиіне көшуден басқа ұлттық мәдениетті жаңғырту жайына ерекше назар аударылып отыр. Қазақстандағы киелі жерлерді құрметтеу идеясы қандай тамаша. Бұдан бөлек, 100 танымал тұлғаны ұлықтауда игі шара деп білемін. Мұның барлығы елдеріңіздің одан ары дамуына ықпал етеді. Туған жерге тағзым экспедициясы жер жаннаты жеті суда. Атырау мен Ақтөбедегі Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары осындай бастамамен Ару Алматыны аралауды бастады. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында елдің батыс өңірінен келген 30 бала алып шаһардың көрікті жерлері мен мәдени орындарын көріп, өлкенің бай тарихымен танысты. Атырау мен Ақтөбелік оқушылардың Алматыға келгеніне 3-ші күн. Осы уақыт ішінде олар Шымбұлақ, Медеу сияқты қаланың көрікті жерлерін көзбен көріп, бірнеше тарихи мұражайларда болған. Экспедиция Алаш қозғалысының 100 жылдығына арналғандықтан танымал тарихшылармен кездесіп, тың мағлұматтарға анықты. Біз осы саяхат арқылы көптеген мәліметтер алдық. Туған елдің тағдыры мен тарихы туралы жалпы көптеген ақпараттар ала отырып, өзіміздің ғылыми жобамызды дайындауға өте көмегін тигізіп жатыр деп айтуға болады. Бүгін оқушылар көптен бері арман болған Көктөбеге көтерілді. Алматы алақандағыдай көрінеді, балдар. Ұстап қараңдар, қандай әдемі қала. Ананы қара, әппәсем. Әсем Алматының айтсаң сөзің жетпейтін, көрсең көзің тоймайтын сұлулығына талайлар таңданады. Тіпті осы ғажапты бір көру үшін әлемнің әр түкпірінен туристер күн сайын ағылады. Ал батыстағы байтақ даладан келген оқушыларға жасыл желек ақ қарға оранған Алатаудың асқақ шыңдары айрықша әсер қалдырғандай. Осындай керемет табиғат, осындай аспанмен таласқан таулар, осының барлығына куә болып, әртүрлі әсер алып, осындай керемет қалаға келгенімізге, осындай керемет көрініске куә болғанымызға шын жүректен қуаныштымыз. Бұл экспедиция елбасының рухани жаңғыру мақаласындағы туған жер бағдарламасының сәтті жүзеге асып жатқанының айқын көрінісі дейді мұғалімдер. Өйткені жоба аясында еліміздегі Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқушылары әр өңірге саяхат жасауды бастаған. Алматы мен Талораның оқушылары қазіргі таңда Астанада жүр. Өскемен мен Шымкенттің оқушылары мысалы Батыс Қазақстанда Ақтөбеде жүр. Сол сияқты әрбір регионды бірін-біріне алмастырып өзінің өлкелерін таныстырады. Оқушылар Алматыны осы аптаның соңына дейін аралап, Есік Сақ қорғаны мұражайына, Түрген шатқалына, Тамғалы тас тарихи мәдени кешеніне де бармақшы. Содан кейін Талдықорған қаласына аттанады. Амангелді Сейтхан, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстан спортшылары мажарлық шабандоздарға қызғуы теңге алу секілді ойын түрлерін көрсетті. Экспо 2017 халықаралық көрмесі қарсаңында Венгриядан арнайы келген шабандоздар қазақтармен бірлесе атқа қонып, күрделі жаттығу орындау жолдарын паш етті. Жебе тартып жамбату өнерін ортаға салды. Тілшіміз тарқатады. Мұл
Бұл ұрыс өнерінің көрінісі. Қарсыласын қылышпен қиып, найзамен түйреп түсіру, садақпен атып құлату мажарлардың қанында ертеден бар. Олар күні бүгінге дейін сол ұлт бойындағы қасиеттерін дәріптеп, болашақ ұрпаққа жеткізуге тырысып жүр. Сегодня в Астану в гости приехали. Венгриядан 27 шабондоз келді. Олар Қазақстандағы бірнеше мәдени шараға қатысып, ат спорты бойынша өнер көрсетпек. Сондай-ақ біздің бір шабондоз Қазақстанның батысынан салтатпен Астанаға жол тартты. 18 маусым күні Экспо аумағына келіп жетеді деп жоспарлап отырмыз. Өздерінің айтуларынша қос ұлттың арасында ұқсастық көп. Мәдениеті, ою-өрнектері тіпті музыкалық аспаптарына дейін бірдей нақышта жасалады. Мажарлар ве казактар көп орталық бар, мәдениет, тіл, жана тарих, тарихымыз орталық, ата-бабаларымыз орталық. Венгриядан келген қонақтардан біздің шабандоздар да қалыс қалмады. Теңге алу, қыз қуу сияқты қазаққа ғана тән ойын түрлерін көрермендерге паш етті. Келген қонақтарға осы ұлттық дәстүріміз, ұлттық спортымызды көрсету. Олар өздерінің осы Экспоға өздерінің сый ретінде осы ұлттық спорт түрлерін, өздерінің көріністерін, біздің спорт түрлерін ұқсайтын жамбатудан, басқа мына садағатудан өздерінің осы жақсы дайындалған бір көріністерін жасап отыр. Экспо көрмесі аясында ұлттық спорт түрлерінен жарыстар әлі де жалғаса бермек. Басты оқиға маусымның 21 мен 28 аралығында Көкпардан өтетін әлем чемпионаты болады деп күтілуде. Оңғар Алпысбайұлы, Наргиз Бекмағамбетова, Бахтияр Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгінгі ақпарат легі міне осылай түзілді. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.